Айдар Галимов хүнэрін алыштырған. Кейтаннан. Әй үшінбай, саяхатшыға үйленген. Үш сағат ішінде бірнеш әдісті еліқ елін еріп шыға. Әлбәтті жерлардағыны. Узы барушы атнада татар башқұр жершесі яңа программы білен қуандырды Қазан тамашашысын. Байлығы концертлары еллар хәм юлларға бағышланған еді. Тәләпшен башқалар тамашашысы нелергіне көрмейінді. Әмі бұй елі де Айдар Галимов өзіншелік таба алды. Концерт башланырға санаулы минутлар қолған, әул әлі репетицияда. Бию, тауыш, музыка, сөзлер барысы да тағын бір тапқыр текшіру ұза. Қазан тамашашысы Тәләпшен тугры тамашашысының көңілін қайтарып болмай. Шушы ғымыр ішінде аның хәр бірсі өскіші ғайленген. Әмі хәр яңа программа, яңа сынау. Сынауын ұстазы Мингіл Галиев білен бірге ауызалар. Қозанда ол хәр уақыт жүрші янында. Бүгінгі күнде бүтін эстрадаға вирус кірді. Да-да-да, да-да-да, деген әйбір кірді. Жырының ақырында бүтін зәәә деп ала. Профессионалдыда шында әйбірлер бар. Шуңа көрі мен Айдар білен сөйлескен уақытта шуына тұтарға тұршабыз. Татар милли җыр сәнгатенең үзенең йөзе булырга тиеш. Концертлар булган вакытта мин аны тыңлыйм, концертларга кадәр. Тәмле була белә Айдар Галимов. 2 елга бер сагындырып кына алып килә программасын. Озын юллар, күп шәһәрләр урап. Баксаң, быел шушы гомер ичендә узылган юллар илһамландырган да аны. Юллар язмыш темасы ул бит безнең тема. Ул без һәр вакыт юлда без безнең язмышыбыз шушы юлдыр инде. Айдар хәр вакытта ошо яңа, бу юлы күбебезгә ят булган уен кралы, шарманкалы, француз романтикасы белән илһамланган герой чыгарды сәхнәгә. Әмма ул һаман шулык ачык һәм җылы, тамашачыны алдап булмый. Очень любим творчество Айдара Галимова, каждый год ходим на его концерты, либо с супругом, либо с подругами. Үткүршілер сәләмін қазанлылар көтіп ала. Бұ жыр енді ела кебік. Уфа қазанның ғымырлық дұслығын. Туған яқтан ескен жиллер бұ кіште яқташылары. Хәне әферхи хәм салават үшін айрушы яғын. Татар эстрадысының қоймағын бір орында көру сирәгі шырақ. Уфадан ол бұл қызында алып келген. Айгизә Галимова бұл кеште сынауызды. Тәгдір ету шығышында әтесі білен дуэтта танылған француз жыршысы Эдит Пиаф репертуарындағы жері да бар еді. Программа яңа болса да, Айдарның тамашашыға таны жырлары шақты яңғырады бұл кеште. Репертуарының ең популяр жырлары. Мен бит сені бір ғына көрдім, қызыл розылар. Шарманшының да шығуы юқа түгіл екен. Шарманчик бит ол нинди кайдар йөргән шарманчик түгел, ул мин бит инде ул. Мин үзем шарманчик. Ул минем дәвамым, мин аның дәвамы. Күчмә тормыш шәһәр саен яңа тамашачы. Һәм яңа пародия. Айдар Галимовны кабатлаучылар шактый. Уздырмасыннар дип борчылам дип шаярта җырчы. Сул аяклы һәм уң куллы чыгышын тамашачы ярдәме белән төрләндерергә булган. Төрле шәһәрләрдә, төрле регионнарда, төрле тамашачылар тәкъдимнәрен күрсәттеләр. Теге пародияларын, ул битне парадисларның башларын әйләндергә дип миңа барысы да миңа тәкъдим ясыйлар. Яңа ниндер хәрәкәтләр уйлап чыгарырга. Һәм алар гаят күп төрле-төрле булдылар. Күбесен аның эшләп тә алмый, эшләрлек тә түгел. Минем кулдан килми. Парадисларга ризык бар. Рейсан Сабирова, Андрей Крючников, Қазан телерадиокомпаниясы. Айдар жырлағанша жыр қонатығыз болсын деп тілеп, мен сіздің білен сау болашам.